Дін адамзат қоғамындағы аса күрделі де маңызды әлеуметтік мәдени сана. Діннің басты мақсаты адамның рухани жетілуі және оның жаратушы Құдайға сенімі. Жер шарында адамзаттың 20-30%-ның діни ұстанымдары жоқ. Дүниежүзі діндерінің таралу шекаралары 18 ғасырда ғана қалыптасты. Діндер таралуы бойынша 3 типке бөлінеді: этностық, дәстүрлі және әлемдік. Діндердің тез және кең таралғандығының басты факторы осы діндердің кез келгеніне кіруге тайпалық, рулық, этноұлттық және кастакландық шектеулердің болмауы. Діннің негізін қалаушылардың рөлі діни наным ырымдарының салыстырмалы түрде қарапайымдылығы. Діни уағыздарында жалпы адамзаттық құндылықтарды ұстануды наным сенімнің аса маңызды көрінісіндей бағалау. Бұл діндердің ресми құжаттарында, мойындалған дін басыларының уағыздарында дінаралық сыйласымдылыққа, ұстамдылыққа, өркениеттің ғаламдық мәселелерін бірлесіп шешуге шақыратын үндеулердің болуы шарт, және дінге сенушілердің осы діннің саясатын қолдауға шақыратын мерзімдік іс-шаралары өткізіліп отырылуы. Христиан діні сенетін адам жағынан әлем бойынша бірінші орында. Христиан дінінде Иисус Христос Мессияға теңеліп, Құдайға баланды. Христиан діні әдебиеті негізгі 4 жанрдан тұрады. Інжілдер, апостолдардың арнаулы хаттары, Христос шәкірттерінің істері туралы жазбалар, ақыр заман туралы өсиет. Ислам әлемдік монотеистік ибрахимдік дін. Христиандықтан кейін дүниедегі ең көп таралған дін болып табылады. Шариғат терминологиясында ислам толық мойын сұну, Аллахтың алдындағы парыздарды орындау, одан басқа құдайларға табынбау болып есептеледі. Ислам дінін ұстанушы жан мұсылман деп аталады. Мұсылмандардың негізгі діни кітабы Құран кәрім, классикалық әдеби араб тілінде Аллах тарапынан түсірілген. Буддизм дүние жүзіне кеңінен таралған негізгі 3 діннің бірі. Буддизмді біздің заманымыздан бұрын 5-6 ғасырларда Үндістанның бүгінгі Бихар штатында Сиддхарта Гаутама негізін қалаған. Буддизмнің негізгі қағидасы жан иесіне жамандық жасамау болғандықтан жер жүзіне соғыссыз тарады. Қазіргі кезде буддизм дінін 1 миллиардқа жуық адам ұстанады. Ол діни шығармалар жинағы Трипитакада баяндалған.